12 жасқа толған балаларға арналған. Қолдау таппай әлімбей ұлы сөзге, бұл өмірде түспейді тірі көзге. Сондықтан да ертеңнен елес қумай, бағалаңдар біріңді тірі кезде. Шын көңілмен ескеріп ұлысынде, бағалаңдар адамды тірісінде. Есін жимас пенде ғып жүре бермей, таусылмайтын күйбеңнің күн ішінде. Бұл өмірден әкеңде, анаңды өтер, мүмкін қимас бауырың ағаң кетер. Өлгеннен соң жоқтаудың жырын айтып, жұрт көзінше әр қойған бағаң бекер. Қаза болып кеткесін ұлы адамың, құдды жандай көтермес сынақ әлін. Ел алдында қадірлім қимасым деп, кімге керек наз айтып жылағаның. Жүрсең дағы тәуіп етіп тірлігіңді, бәрі өтер алыстап күн бүгінгі. Өр көңілің өгейлеп қалмау үшін, бағалаңдар тіріңде бір-біріңді. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірлі телекөрермендер. Назарларыңызда қазақ ақын сазгерлерінің ән жырлары мен күйлерін насихаттауға арналған сөз бен саз бағдарламасы. Қадірлі телекөрермен, бүгінгі бағдарламаның қонақтарымен таныс болыңыздар. Бірінші ұлттық киіммен отырған Жарымша ауылының тумасы, өлкемізге белгілі ақын Дүйсен Иманғалиев. Және соңғы кездерде ән шығарып жүрген тамаша әндердің авторы әуесқой сазгер Мәдениет Айтжанов. Студияға қош келдіңіздер. Енді сіздердің осы Жарымыштың Қаратаудың етегінде, Шетпенің маңында, Ақтаудың әр жерлерінде айтылып жүрген әндерін біз бүгін республикаға паш ету үшін сіздерді шақырып отырмыз. Студияға қош келдіңіздер. Уақыт бөлгендеріңіз үшін алдын ала рахмет айтамыз.
Anayız bol ütkenye Ay jüzde sem akmanday Jevdin dep kara küzleri Şürgen şürgen kaymanday Bakıtı bolı büzgene Ay jüzde sem akmanday Şevdin dep kara küzleri Şürgen şürgen kaymanday Bakıtı bolı büzgene Kaymanday Bakıtı bolıp özgenin Енді ақыннан бір-екі өлең сұрасақ Мүмкін бізді көріп отырған сазгерлер ән жазып қалар. Өзіңіздің кітабыңыздан, жинағыңыздан, болмаса жинаққа енбеген өлеңдерден бір, екі өлеңді бірден оқып берсеңіз. Е, міне бір. Тағы да бір екінші бір кітапқа дайындап жүрген туынды. Несі? Бұл да бір жаңалық екен, екінші кітап. Өмір талабы деген, соған арасынан бір азғантай өлеңдерді алып келдім мен. Керек болар деп. Осы енді екінші кітап деген жаңалықтың кезінде айта кетейін. Мына мысалға бірінші кітапта таза поэзия болса, екінші кітапта мына әндер ноталарымен түгел барлығы кіргені жақсы. Себебі қолға алып, әншілер кезген уақытта конкурсқа немесе концертке дайындалған кезде нота тартады. Бұйырса болады. Иә, бұйырса болады. Мен де енді мына мәдениет көмізде енді әр жерлерде Doğdurda bulduk dergilerden kömeye getirip sütüp attık olsun bir dergiler gidi arna jübergen bir nem var etti sonra oku jübergen. Çok köp rahmet. Ak kalattım digine. Dergiler gidi rahmet derdi ya. Eñbegin jürer dey tanı belin ömür için ayanba dergerim. Közün aşıp tağı da oyansınça münazamat bugünkü janı gerim. Ayanbay jasap soñğı mümkündükti. Tağı da tağı oyatçı bul tirlikti. Күні өтпей адамзат беймезгілде сұма жалдың көрмейсін сұрқын тіпті. Әлі талай бұл жанның бағы жанар. Жырақ кетпей қамқоршым жанына бар. Талма жасқа өте өтелмеген әзірейіл келмесін жанын алар. Алда тұрғой арманы ұлыс күтіп, жүрек тоқтап қалмасын тыныс бітіп, екі көз төрт болып туыстар тұр, алладан соң өзіңнен үміт күтіп. Үміт еткен азал жан ақ қалатым, Жолын кесіп өмірді таптамақтың, тақ кәне сыйлашы үміт сәуле өміріне кереген жат қабақтың. Ай, бәрекелді, үш жерден ақ қанатты абзал жандарға алғыс айтып қоямыз ғой. Иә. Ойла Алла содан кейін сол кісілердің өмірі. Біздің енді дүйсі көңілім менің әуелі Алла екінші осы ақ қанатты абзал жандар бәріне де көп көп рахмет. Аман болсын. Семьялары аман болсын. Осы маңды торушы едік қысқыстан, қар таптаған жат іздерге біз таңбыз. Қарауытқан жаусылбасын көзгіліп, аласұрдық, әлде қауіп қысқан біз. Күте-күте сияқты бір шалдыққан, ақтың деп бір дау шықты қарлыққан, тосын сәтте келген екен бізгенді, ажал жауыз, адамзаттан қан жұтқан, нестерсің ау, сәтіңді бұл жанққан, төбемізден төніп сонша жарықшам, пулеметтер ажал соғын септігеп, Маскировка астындағы жабықтан. Қалай ғана жорық болды босқа бұл. Кешегі асау әпсетте болған тосқа бұл. Ал жігіттер шегініңдер жансақтап. Ажал таяу көрмей кетсе қош бауыр. Қалай болды шаңылдық па есептен. Жау басыпты жүрген жерді кеш өткен. Ойпырмай ай бауыр басқан боздақтар. Жау оғынан құлап жатыр кезекпен. Белгілі ғой бұл соғыстың бар сыры естіледі енді минаменттің тарсылы желге тұстан снаядтың гүрсеткен екпін күші мені қарға шаншыды. Көретіндей енді сүрер күнді анық ойпырмай ай жан кеудеде тұрманық тән тұлғама тіреу болар аяқтың тірсек тұсы жатыр қанға былғанып. Мен құрбаны болмайын деп тұзақтың өмір үшін бойымасым күшәрттім түні бойы сүйретіліп домалап. Жау шебінен
Ede ұры жер ұзаппын. Күткеніндей қалай келдер ұзақ таң, қыстың таңы шетті ақыра сызартқан, күш жолына ойран салып кеткендей, аппақ қарда қызыл қанның ұзаққан. Білмейім қайда қаймаңдарға жетіппін, қарда толып қатып түшіне етіктің, жаным ұшып, өлер сәтім жеткендей, есім ауып, мен талықсып кетіппін. Құлағыма естіледі күн бір үн, болғаным ба әлде қайда жембірің. Көрер сірі бір жарығым барауым дейім, барады екем, мен үстінде зембілдің. Көретінде жарық күннің айың бар, жас сарбазым, жайыңда жоқ уайымдар, деген дейін көзге тіге төбемнен, басын изеп, қарағай мен қайыңдар. Келесі өлең. Эфирді көріп. Ағам менің деген менің бір Иман Қалип Сақыпжан деген үлкен ағам бар. Өмірден өтті. Сол әкеміздей қамқоршы болған бізге. Өте іздеп жүреді біздерді. Қайда жүрсің? Ауылға жеттің ба? Деп телефон соғып. Біздер соқпай кетеміз ғой. Сол кезде. Әй, неге хабарласпайсың деп. Сонда ақ көңіл жан еді. Соған арнап шығарған едім. Бұл өмірден таусылып алар демін. Сен де кеттің ақ жүрек ағам менің. Бүгінгіні ертеңге қалдырмайтын әр ісіңе мұқият табан дедің. Туыс жайын сан ойлап асбатпаған, ақ көңілің мінезің асқақтаған, ақиқатты бетке ұстар мінезіңе қарсы келмей талай ез қашқақтаған, досқа жауға тілемей жамандықты, түймейтінен көкей кеш арамдықты, сүрінгенге сайып демеу етіп тілейтінен әр жанға амандықты. Үміт күші арманға бастау алған, ерекшедің өзгеден басқалардан, сұмдық дерттен жете алмай кемеліңе, өштау шіркін көкейден асқақ арман. Ай, мерекелді, осындай ағаларымыз аман болсын дейміз ғой. Ағасы барын жағасы бар деп қазақ бекер айтып тұрған. Basım şatkanday, bu lağıl menin şatkanday.
Tağı bir öleng oqsaq kan. Endi her türlü taqırıplarda jırlasımız. Tabiqatta da bir özimçe jazayın deb edim. Onun üstüne yer janatı jarmışta tuğan adam tabiqat jırlamaw mümkün emes. Sosun ya onda bir ayraqtın da her kimder aytıp atat ayraqtı neqil. Sonda men de jazayın deb edim. Men onu oyda sätti çıkıp atqan çar sonda da oqı jiberin. Nege aqındar jırlaydı ayraqtını? Oyğa batıp sabıtın qayrap künü. Nege aqındar jırlaydı ayraqtını? Sona ötken kançama qasırladın şerin çertip jatqanday sayrap mıñı. Akındardan jürmen dep kalıp kende ayraktığa köz tiktim. Barıp mende san josağı taralıp jatır mine tınım alğan batırday alıp kevde. Esin alıp jazuşı akınnın da qasırlardın tolğası jatır mında qobılıstı erekşe közben görüp şırmağına san oydın şatıldımda. Ne bir sırdı jinaytın tüyünge gip tau ekensin ayraktı küyün bölek tamırdayın taralgan sileminnen akkan sular jiylar ерге кеп ойымжик деп сөзүмдүң бирин көктеп караган мен көркүнө бүгүн беттеп сан тулгасын көрүктер теңүү таппай аттең ширкин неликтен тилим жетпетти. Ай берекелди. Не болганын Кудай ау кайран жеңгем. Түзетилмей жатыр кой жайган көрпөң. Көз келгендей беймезгил көңүлдеги калай гана күйреген сайран көктем. Құдай ау, не боп кеткен түр тұлғаңа, жаз едің ғой, жай қалып құлпырғанда, мұны өмірдің қайғартқан қиын шағы айналшықтап, сені де сыңғылған ба? Әр келгенде көктем боп күлетінсің, күліп тұрып, бетімнен сүйетінсің, кезің өтіп беймезгіл шау тартқандай, демеу қылып, тізеңді сүйенісің. Бал жүзіңнің өшкендей бұрынғары, жан жылуың қалайша сылынғаны, тәттәзілмен сыйластық мейірімді аңсап келген бұл көңіл жылынбады. Қайран жеңгем, қайтейін мына сені, табыларма, күйіктің рас емі, еркелетер еліктей әзілге айтқан сөздерімнің тесе ғой бір әсері. Енді, мынау сіздің өзіңіздің жеке жазған бір әніңіз бар, сөзі де, музыкасы да өзіңіздікі. Енді орындаушысы кім, кейіпкері кім, қай жылы шықты, не себеп болды? Бұл енді сол сағыныш сезімі деген. Енді сол кездерде жолдасым қайтқан кездерде бірінен осы өлеңді жаздым да, соған арнаулы. Сосын енді бір ішімнен бір арасында айтып қоям, ән қылып та өзімше. Айтам, ішімнен айтам, ішімнен айтам. Бірақ енді ән қылам деген өзім ойда болған жоқ еді. Содан кейін мәдениетімді жайлап әнім шыға бастағаннан кейін сосын мәдениетке айттым. Мына бір көңілімде шығып жүрген 4-5 жылдан бері жүрген осы бір әуен осыны бір тексеріп қарасаң енді әуенге жақынсың ғой деп. Он жақты әнің бар ғой деп. Иә. Содан қаратты қой десе кетті. Мен бұндай көп ұқсап тұрған жоқ деп сөйледі. Сосын Нартау келді осы әнді де бір орындатып жіберейік деп. Сол Жетібайдың бір баласы Асқат Дәрмен деген. Сол жарымшыда бір құдалықты ән айтып жүр екен. Соны сол жерден танысып, осында әнім бар, соны бір. Бұл енді ұлттық әндер айтып жүргесін, сол маған жақын болды. Дәстүрлерді орындайды. Ол негізінен өнерпаз емес, мұнайшы шығар, да? Ақыран. Маманды. Қазіргі осы ақыран енді осы не оны қазбалап сұраған жоқпын. Сосын орындап берді жаңағы. Орындап берді. Содан кейін осы жігіттің орындауымен осы ән айтылып жүр. Қазіргі кезде домбырамен орындады. Домбырамен жанды да осы. Негіз кейіпкері жолдасыңыз Несібелі апайдың құрметіне шыққан. Жүрмін жаныма
Енді екінші кітап шығады десе, қолдаушыларыңыз табылуы мүмкін бе? Әлде өзіңіз тағы да өзіңіз демеуші боласыз ба? Әлде ішіне әндері кірген үшін мәдениет аға сізді қолдайтын шығарсыз? Қолдаймыз ғой. Біздің мақсатымыз енді әндерді жарыққа шығару, кітаптарды шығару, ақын композиторлардың кештерін көз тірісінде ұйымдастырып беру, соған себеп болу, негіз бастамашы болу. Сондықтан мүмкін бір кластасыңыз болмаса, бір жиеніңіз, ауылдасыңыз біреу-біреу көмектесіп қалып жатса, сізге тіпті жақсы болып кетеді ғой деп. Кішкене хабарлап қойып жатырмын. Иә ғой. Аха. Әрине. Енді мәдениет аға, мынау сіздердің әндеріңіз, ноталарын кімдер жазады? Авторлар қоғамында тіркелдіңіздер ме? Егер қазір мынау бұрымдығыңызды мен шығарып едім десе, сіз қалай дауласа аласыз? Құжатыңыз бар ма? Енді оған құжатты жасау үстіндеміз енді, бар. Кім дауласып кетер дейсің? Бүткіл неде салып қойдық. Шыққан уақыты білеміз өзіміз. Енді осы біздің қазақ композиторларына, соның ішінде Маңғыстаудың қазақтарына жетіспейтін нәрсе осы құжат. Енді бұйырса ертең осы бір неге сайт бар екен бір, қазақ композиторларының есін қорғау деген. Осы Алла берсе осы концерттен кейін салуымыз керек түгел. Сіз бұның айтып отырған себебім, аузы күйген үрлеп ішет деп, Талғат Атышбаевтың шалқымалы дейтін әнін, Тәкеңнің көзі тірі кезінде бір Қызылорданың жас қызы мен шығарғанмын деп. Ой. Соттасып қырылып қалаздағанбыз осы. Айқаймен ең сонда Тәкеңді келген әрең дәлелдегенбіз бүткіл азғында ел болып жүріп. Жоқ енді соттан жақсы әнге таласушы көп болады, сол себепті құжаттар. Қай уақытта шыққаны белгілі ғой, олар қайдан біз қай уақытта шыққан ол. Бізде тұр ғой бәрі. Ең бастысы сол құжаттап қойса жақсы болады. Шырқын жан мынау, япырай қалқам. Сен бедің табам деп сырын түбіне ойдың елгенім ақ сезім оты балауса кезден тотанған асылым болған асқағым болған сен менің қорғымен құрдас жанымда жүрі тоғыстай оларға деген сезімде жүрдім жалыстай балалық кездің күндерін ұмыт алмайтын құрдаспен бірге асқақ қой шіркін тыныстау ол күндер жастық шағына ыстық
Mikitti salamdan sızıp umutup kalay gitmeyip be. Köngülde şirkin alavuram şirkin kezi koy armanga kalay belgisiz bolup jetpekim. Kurbimin kurdas janımda jürüp tostay ularga degen sesimde jürdün jalıstay. Balalık gezdin künlerin umut almaydın. Kurdas ben birge asgat koy şirkin tanıslau. Jan dostlık temeu koltuktap algan bir-birin ne degen tatu egizdey baylar kindedin. Osunau kıymas ganibet azim şahtarıdın. Sağımday zulap keterin alız kim bilgen. Kurbu men kurdas janında jürüp tostay ularga degen sezimde jürdün jalıstay. Balalık gezdin künlerin umut almaydın. Kurdas ben birge asgat koy şirkin tanıstau. Balalık gezdin künlerin umut almaydın. Kurdas ben birge asgat koy şirkin tanıstau. Алдағы жоспарлар енді сіздердің жеке концерттеріңізді қайдан қашан көреміз? Екінші кітап қашан шығуы мүмкін? Альбом жазу, интернетке әндеріңіз салып, Дүйсен Иманғалиев пен Мәдениет Айтжановтың әндері деген бір әлеуметтік желіден тыңдай аламыз ба? Бұйырса енді қараймыз. Балдар енді талпынып жасап отыр ғой. Болатшар бәрі де болады ғой. Ол бір алланың қолында енді. Біз қазір уәде беріп оны бітіре алмай қалсақ тағы ұят болар. Көрермендерден ұят болар десеңіз. Иә, көрермендерден ұят болар. Осы пока ос шығарған әндерімізді бір рәсімдеп құжаттап зат қылып алайық. Содан кейін де талай талай әндер туар әлі. Бас қоспаса бірге астында бір тудың, неге ана нешін ғана ұл тудың. Жүзге жіктеп ұруға тартып күн сүру амалы ғой бұл қазақты құртудың. Алып үшін болғандайын жеріккем әлсіз ұлды тудың ғана неліктен. Көлбеу келген көк аттының алдында қара табан құлдар құсап көніккен. Ұлың туған қалатындай көштенде ағуыздың нәрі сонша өшкен бе. Еш батылдық қалмағандай бабадан от пен суды етігімен кешкенде. Кететіндей ұрық күші өшіп кем әлде кемдік өрбіді ме бесіктен. Алауыз боп күнбегіні бірінің басын жарып жаға жыртып өшіккен. Өзгерсап көзғарасы жанары өшкен дейін кеудесінен жан әлі. Бұл қазақты алды артынан болжатпай ессіз бағыт қайда сүйреп барады. Енді ақын мен сазгер, сіздің алдыңызда пір тұтатын ақыныңыз кім? Сіздің өте қатты құрметтейтін композиторыңыз кім? Менің енді көбіне Мұқағалидың өлеңдерін көп оқыдым. Енді басқа да нелерді қараймын. Енді ана Мұқағалидікін не қылғасын бағытымда соған қарай бағытталып кетті ма. Сосын соны көп оқыдым. Үйде бір 5-6 кітап бар. Көрсем көрген жерден сатып аламын. Я біреуден сұрап аламын. Әйтеуір үйде Мұқағали танушы. Мұқағали танушы десе де болады. Сіздің ең ұлы сазгеріңіз, енді қазақтың сазгерінің бәрі жақсы ғой дегенмен. Кемші ғой менікі. А? Кемші ғой. Бала кезімізден айтып өскен сол Шәкен әндерінің бағытында сол өлмейтін ән қалса екен дейміз біз арманымыз. Соны жаңағы сөзін, сазын шамамыз келсе сол Өміршең әннің есебін жасағымыз келеді. Шәкен әндеріндей болса екен деп.
Өшер мисин күн шуагым көзімдей, самал желім қалар мысың сезілмей, сезім өшіп, өмір бір күн тоқтайдау, осыларды кейде ойлаймын көзілмей. Жылдар, айлар, санаулы бір күн сүріп, сезім өшіп, тоқтай мекен тіршілік, жүрек тоқтап, қан мүдірсе жолында, кеудесіре, кеуіп қалар су сүрек. Қайран өмір, тіріпенде қимағын, қош айтсар, тауысқанын, сый, нәрін, артта қалып қимас достар, қимас жан, артта қалар, тырбан қағып, жиғаның. Осын ойлап, күйінгеннен айтамақ, нешін жүрміз, ейттірлігін қайталап, бүгін қонып, ертесін ақ аттанар адам деген, келіп кетер әй қонақ. Құрсын соны, неге ойлаймын көзілмей, жүрмей сірі, бәз аңғалдық көзімдей, өмір барда, өлім барда белгілі, боздақтарда кетіп жатыр өрімдей. Пенде болсаң, бұл өмірге жаралған, көкірегіңде сайрайды екен сан арман, сол арманның құрбаны боп кетпейік, керегіне жас ағысып жанардан. Енді сіздікі Шәмші болса, біздікі Шәмші дейін ғой енді. Осы Жармыштың бас ақыны, бас композитор енді қазіргі біз көрген замандағы жалпы Маңғыстаудың осы эстрадаға ән жазып бастаған композиторлардың алғашқы қатарында осы Шәмші дейін сабытайып тұрады. Енді қазіргі кезде жас 85-те Жармыш ауылында қарапайым қазақ кезінде мәдениет саласы бойынша облыста депутат болған Маңғыстау ауданының құрметті азаматы, ақын, композитор. Осы енді ағай туралы пікірлеріңіз білгім келеді. Өйткені біз ағай туралы әлде де айтамыз. 80 жасында да тойладық, концерт қойдық, сөзбен сазың бағдарламасының аясында жасадық. Кейінде шаралар атқарып жүрміз. Жалпы енді осы біз өмірден өтіп кеткеннен кейін ғана пікір білдіріп, я өмірден өтіп кеткеннен кейін жылап еңіреп концертін қойып бір стереотип қалыптасып қойған ғой бір. Сон бір ағамыз туралы бір ауыз пікірлеріңіз. Енді өздеріңіз кәдімгі сабағын алдыңыздар, алдынан өттіңіздер. Қазіргі дейін бірге бір ауылда тұрасыздар. Шәмші дейін сабытайып туралы пікірлеріңіз. Ағам ғой. Әкең ба? Енді ол Шәкеңнің жырларында бәрінде көріп жүріп қойды. Әр жерде де көріп өстік бәрімізде. Сосын енді Шәкеңге мен бір тек бір бет-бет сырласып бір жаңағы ақыл сұраған кездерім болды. Сол кезде ана кітап шығар кезде сондай бір өлеңдерімді көрсеттім. Көрсетіп отырдым, сөйтіп отырдым. Сосын бірақ өзім сенбей жүрмін мына өлеңдерге. Шәкең айтты, қой мына өлең деген кәдімгі түзетпей ақ уже шығара беруге болады бала деп. Батасын берді. Ағамыз ғой, батасын берді. Енді ағайын беріш болғасын, аға қыламыз, араласып не қыламыз, шақырамыз қонақтарға бірге жүргенде сәлеміз түзу ағамыздың бірі ғой. Мәдениет аға, сізге сабақ берген шығар, иә? Жоқ. Бізге сабақ берген ол кісі емес. Бірақ енді ауылымыздың ақсақалы, өнерлі, күй тартқан талай агит бригада менен мал ауылдарда талай әндерін, жырларын естіген құдамыз. Ол кісіні жақсы танимыз, аралас құралас. Сосын басқа да бізде Балмұқан дейтін ағай болды. О да сол қарайған, ол кісі дедінде қарайған несі бар. Біздің екеуміздің де ән сабағынан берген Бекболат Байеділ дейтін кеше ағайымыз болды. Қызанның қазағы. Біз соғысының тәрбиесін, соғысының әнін үйренген адамдарымыз. Ол кісі енді спортшы да, ол жан жақты болды. 8 жыл ол кісіде тек қана бір қалмаған зат, артында бір ән қалған жоқ, енді басқа зат түгел ол енді. Ол өнерден, спорттан ол кісі енді алдына қара салған жоқ енді оны. Сол кісі біздің енді ағайымыз, сол үйреткен әнге бәріне. Енді біздің бағдарламаның да бір борышы болып жүр. Сол кісі туралы бір бастағанбыз. Көзін көрген кісілерді сабағын алған ұстазы деп жазып келдік те, бір жарты жолда қалып қойып, бір осы бағдарламаның мойнында борышы болып жүр. Егер сол Байеділ ағай туралы нәрсе бір фильм жасау керек болса, сіздерден пікір жинауға болады екен. Мен бір пікір айтып кете қояйын осы жерде. Ол бірде бір экскурсияға шықтық біз. Неше оқиды екенбіз? 7 ма? Ұмытқой, 7 ма? 8-ге кетті. Дей ма? Так, 8-9 оқиымыз. Себебі 8-ші ұласқа 77-ші жылы барды қанжер. Сонда бір тауға кетіп баратып, іштен ойлаған жоқпыз. Бір 3-4 гитара арқалап, біздің класстың балдары өте
өнерлі болды. Кілең гитар тартады, бәрі ән салады. Содан келесің тәңірдің әді қазақ тілі әдебиетінен де беретінеді ғой. Түгел тұрғызды бәріміз. Алт кеше гитар тартып ұстап баратқан қайсыларын. Содан мына әуел шошып кетті енді. Бір ұрзайынып отқан сияқты болды. Иә, сондай бірдеңе ұқсап кетті. Сосын гитарды алып кетті, ұстаң мынаны деді. Тек бұлай ұста деді. Ол бүйткенде мына адам қолынан байқайды екен ғой, ана гитарды ойнай аласың ба, не істей аласың. Содан түгел бүйтіп біріктеп алды, алып жеті баланы. Содан кімдер осы жерде бір айтып кетейікші арнайы. Гитараға икеме болған балдардың аты жөні фамилиясы мен. Ақ жігіт, Мәлік дейтін жігіт, бір ауылда өстік, қазір Таушықта тұрады. Екінші Қарабалай Бексейіт дейтін беріш бала, беріш жігіт, құрдасымыз әлі осы Ақтауда тұрады, токар. Сол, сосын Озғанбай Весбол дейтін музыка пәні мұғалімі. Иә, құрдасымыз. Ағай. Сол, сол Нүреті Бүркітбай дейтін құрдасымыз. Мына неде дауылпазда отырды. Содан керемет біздің класстан не шығарды? Эстрада шығарды. Бір класстан? Иә. Керемет эстрада шықты сол. Оқу бітіріп кеткенше сол атқардық соның несін, мектептің несін. Сол біздің класстан шықты. Жұлдыздық өмір мектептен басталған екен ғой? Иә. Енді біздің класстан сені мақтап отыратын қатарымыз дейтін өте керемет. Сол енді мына біздің әндеріміздің де нобайлап сол құрдастарымызға арналғаны да сол себеп. Жаңағы құрдастарыма дейтін ән керемет болып шығып жатқан сол құрдастарымызға арналған. Сосын енді жаңа қимас күндер деген ән бар. Ол бір марқұм болып кеткен бір 12-дей құрдасымыз бар еді, класстастарымыз. Соларға арналып жазылған ән еді. Енді о да жақсы, ел тыңдап отыр. Солай енді біздің құрдастарымызға ешқандай неміз жоқ, өте керемет. Әсіресе қыздарымыз керемет, ұйымдастырғыш. Сәл жатты.
Класстын кызлары мыкты болса, жигиттер иш кайда кетпейт деп. Энди акындан дагы бир эки өлөң сурайык. Содан кийин сиз бир эки өлөңүздү окуп бериңиз, мен сиздин бир өлөңүздү окуп берейин. Энди ар жерде жүрүп бирөөдүн баласын көрөсүң, бирөөдүн келинин көрөсүң деген сыякты бир бирөөдүн үйүндө бир кип кичкентай баладай бир келинди көргөм. Муну да бирөөдүн келини болуп жүрөө деп соган жаным ашып соган чыгарган бир өлөң эмет. Ой келин ай, кип кишик кесе дейсиң, камелетке жеттиң бе, неше дейсиң, калкан менен кыйналып жүрмө экенсиң, көгөртөм деп жат үйдүн көсөгесин. Жас баладай жиңишке колдарыңда камелетке рас сен толганың ба? Шыңдалганча ой калкам сүрүндүрөр, ауырсындар жатырау жолдарыңда, баладайын жүгүрдүн калбан каккан, кандай күшөө сени бир таңдап тапкан, көзүм түспөгөн өңүңө бул өмүр ай деп көрсүнүп таңдай каккам. Уста өзүн казактык салтты кезек, төрлөт ага дейсиң бе салып төсөк, бул өмүрдүн түсүнбөй кагыйдасын не бир ой менен турманагын алып кесек. Бактуу болсун. Ким болсун, өтө керемет жазылган. Тагы бир өлөң акындан. Энди бир жайлоо тууралуу өлөңдөр энди жүргөн жердеги. Балалыктын белгиси деген. Жайлоо эди ширкин ай жакында бул эски журт боп айналган такырга бир орнун сыйпап калгандай көппен бирге айналсактап сыр таппай акында жүр. Назарын сап коюлуп изге дени алденеге ой бой батып изденеди. Жайлоо төрү тынбый кыр болгон соң Османга жок күн күз келеди. Алде ой менен чыккандай эсимине бул акындын ойлаган шешимине әлі жүрек көздігіп ізденізге ескі жұртта қалғандай бесігі де мұнарымен басқандай дала көзін жүрді түзде табардай бала кезін қымбат сәтін іздеген бұл ақында қайда сүйреп барады сана сезім иен дала шегі жоқ тегіс біткен балалықтан қалмапты іздетіптен ескі бей шоқыма белгі дейін қараңдайды әлдене терістіктен. Ай бірекет жырақ сырғып шаттық сепкен қайран күн келебелге бақ бақыты тайған күн көппен бірге ол да жалғыз аттан бақ елін қорғар сарбазы боп майданның баласы үшін күйік тартып сорлана ойланады күрсінеді толғана балам жер деп ырзық етер күнделік өзлесін салып жатыр дорбаға таңдай татар қалмаса да артында салып жатыр өз үлестік қантында тәңірінен ұламанын тілеген не айтарсың ана деген алтынға бүгін міне аттанар ұл майданға алғыш еппе кім біледі қайманға келер ме деп сом соғыстан дін аман отыр ана ойы түспей байламға күні кеше жаны жайраң жүреді бүгінде ол түнергеннің біреді жалғыз тұяқ ертеңгі күн шейіт болса қайтып шыдар бұл ананың жүрегі қайран басы түсіп бүгін тіздеуге кетті жандар жат өлкелік түздерге қандай тағдыр жазылып тұр ойпырай көп артында қалып жатқан іздерге. Енді мынау сіздің кітабыңыздың ішінде маған өте керемет ұнаған бір өлең бар. Енді кейін сіздің рұқсатыңызбен осыны радиоларда өзім даусыммен оқып әлеуметтік желілерге жарнама жасап салам деп ойлаймын. Соттан автордың алдында отырып оқып берейін. Қате жерлері болса өзіңіз түзетіп осы жерден батаңызды беріп жібересіз. Бұл ғашық жүрек деген Дүйсен Иманғалиевтің кітабының 61-ші бетінде өзгеріпті. Бәрі де өзгеріпті деген өлең. Енді өзгермейтін өмір жоқ. Бір орында тұрмаймыз. Бүгін бала, ертең аға, арғы күні ақсақал боламыз. Өзі таң атса 4 күн қалатын 5 күн тірлік. Қамшының сабындай қайыруға келмейтін өмір деп үлкендер айтатын еді ғой. Енді сол өмірді бес ақ куплетке сыйғызған екенсіз. Сондықтан оқып берейін. Өзгеріпті бәрі де өзгеріпті, өзгеріпті әсем жүз, көз көрікті. Солғын тартып маңдайға әжім түсіп қартаюға қалайша тез көніпті. Көрдім қалай мен мұндай масқараны өзгеріп ап мұңартқан қасқа, өзгеріс ап мұңартқан қасқабағы. Мұңы көп пе еріксіз күлгенімен көздерінде үйіріліп жас қалады. Не көз көрмей тұрмайды шаш қалыпты бурыл түсті самайдан басталыпты беймезгілде кәрілік алға озып
жарты жылда сүрініп жас қалыпты. Түсіндірші, түсіндірді, қалайша түсінбейін, көзім көріп қалайша кішірмейін. Өзгеріпті шіркінай, өзгеріпті әсем тұлға, бір мезгіл, бір кезгі мүсіндейін. Қимаймын лайығын қимайтындай, жазығың не кәрілік сыйлайтындай. Талшыбығым әпсетте қурай болдың, түртіп қалса шыны болып қирайтындай. Көкейімде шешілмей сұрақ тұрды, тек тұрмады, әлдене сұрап тұрды. Қайран жүрек сезедау жылап тұрды, сұлулықты мен қимай тұрсамдағы әрине, әрине өмір дегенін бірақ қылды дейді. Енді өмір дегенін жасайды дегенмен сіздер сол ұлғайғанша, бір жаза алмай қалғанша ән жаза беріңіздер деген тілек айтамыз. Сол балаңа ойыңды бір бөлгенде келеріне көңілің бір сенген бе? Анда-санда түйіншекті шешіп ап, қарайсың ау қызыл жұлдыз орденге. Елбасына түскен кезде қаран күн көппен бірге келді міне саған мың. Күн толғанын қарайсың ау қолға алып, қызыл жұлдыз орденіне балаңның. Қызыл жұлдыз куәсі ғой ерліктің, ай күн санап сарбазыңды сен күттің. Соғыс бірақ бітпей тұр ау бітпей тұр, алапат жер көктің. Келмесін тек бақ басыңнан тайған күн, оралса ғой бір әсем сайран күн. Бір кездер мәпелеген сәбиің қай шебінде жүр екен ау майданның. Торыққандай басың тысап сансаққа, қой анашым жамандықпен мұңартпа. Ертең күні жеңіс жетіп қалар ау сұм соғыстың күн артта. Бейбіт күннен әркім тауып үлесін, соғыс әлақ доғырады күресін. Әлі сізге көретұғын күн келер қызыл жұлдыз орденінің иесін. Соғыс бітті, жеңіс келді ұлы күн, бірі шат боп тартып жатыр бірі мұң. Айлар сырғып, жылдар жылжып өткенмен, ана отыр жолын тосып ұлының. Және біздің сүйікті көрермендерімізге, сіздердің осыған дейін әлеуметтік желіден, жарымыштан әндеріңізді тыңдап жүрген көрермендерге бір-бір ауыз тілектеріңізді айтып қоштасайық. Енді мына өзімнің кейінгі ұрпақтарға енді шығармашылық жолдарын табысты қылсын деп, одан да ары қарай өрлетсін деп бәріне не алғыс айтам бәріне. Мәдениет аға, иә, көріп отырған көрермендерге көп көп рахметіміз бар, сау болсынымыз бар. Көре беріңіз, жақсы әндер шығара берейік бұйырса. Көрермендерге көп көп рахмет, енді сау болсын. Дүйсен Иманғалиевтің сөзіне жазылған Мәдениет Айтжановтың «Сырласу» деген ән ұсынғымыз келеді. Автор ортамызда. Қос авторға қос қолымызды соғып қояйық. Мәдениет Айтжанов көтеріліп қойыңыз. Және Дүйсен Иманғали. Мінекей, оп, бәрекелді. Сөз Дүйсен Иманғали, саз Мәдениет Айтжанов. Олай болатын болса, осы екі автордың жақсы шығармасы «Сырласу» деп аталады. Сахнада өздеріңіздің әнші ұлдарыңыз Әбілғазиев, Сағыныш, Ерғалиұлы. Қарсы алыңыздар. Көзді әсем жүзді арайлым, сырлас болған мұңдас болған талай күн. Бүгін бірге серуен құрып қайтайық, нәр сезініп сәулесінен ағайды. Айлы түнде сырласайық тағы да, қайт оралып сонау жастық шағына. Бірімізді қимай тұрып қоштасар, ғашық кезде еске алайық сағына. Бірімізді қимай тұрып қоштасар, ғашық кезде еске алайық сағына. Ерекше боп қалатындай бүгін түн, көңіл шіркін бізді әлі түсінсін. Сонау кездің қимас асыл шақтарын, ай сәулесі тағы еске түсірсін. Айлы түнде сырласайық тағы да, қайт оралып
sonau jastık şağına birimizdi qıymay turıp qoştasa aşık kezdi eskalayık sağına birimizdi qıymay turıp qoştasa aşık kezdi eskalayık sağına. Ustasıp tüngü baktı kuşine sağınısıp jürgen sätten keşigi aylı tün men oyanarday sol sesim jılı samal şirkin aldan esedi aylı tünge sırlasayık tağı da qayt oralıp sonau jastık şağına birimizdi qıymay turıp qoştasar aşık kezde eskalayık sağına aylı tünge sırlasayık tağı da qayt oralıp sonau jastık şağına birimizdi qıymay turıp qoştasar aşık kezde eskalayık sağına birimizdi qıymay turıp qoştasar aşık kezde eskalayık sağına. Енді біздің көрермендер көбі осы 50-ден асқан, 60-тан асқан ақ топ тотқан кісілер. Енді жастар да жоқ емес, бар, бірақ көбінде сол үлкен кісілер. Сол кісілер айтады, осы Бертхан, сен осындай кісілерді қайдан табасың, қайдан алып келесің, қалай іріктейсің деген сияқты көптеген сұрақтар қояды. Оның жауабы біреу ғана, біз әр қазақ менің жалғызым деп бір-бірімізді көрсете білсек, бір-бірімізді құрметтей білсек, ол кісі жарымшыда жүр, ол кісі шайырда жүр, ол кісі Ақжігітте тұрады. Осы бізге мүмкіндік жасап беріп, біздің қазақтың ақын сазгерлеріне әндерін насихаттауға мүмкіндік жасап берген үшін Маңғыстау телеарнасына да осы жерде рахмет айтып қоямыз. Және сіздерге рахмет, көп-көп рахмет. Жазарыңыз көп болсын дейміз. Айтыңыздар, жазыңыздар. Ал біз жас ұрпақ сіздерге жарнама жасаудан талмаймыз. Әндеріңіз хит болсын. Сау болыңыз. Мен де айтып берейін, мына сөзбен сазға да көп-көп рахмет. Бізді енді елге танытып атқан осы Қазақстанға алты шақты шетелге бәріне. Көп көп рахмет Бердіхан. Мына студияларын кеңейе берсін. Жақсы елге танысын, әуелден де танып ал, не ғой. 50 жылдық тарихы бар телеарна. 50 жылдық тарихы бар телеарна. Ал одан да үстем болсын. Биіктерден көріне берін. Мына жұмысшыларға да осы жердегі бәріне де көп көп рахмет ал. Біздің әмин айтқаныңыз келсін. Әншілер, дәстүрлі әншілер, эстрада әншілері қандай да бір жақсы тақырыпта өлмейтін мәңгі тақырыптарға байланысты әндерді репертуарларыңызға қосқыларыңыз келсе Маңғыстау ауданының Шетпе және Жарымшы деген ауылдарында Дүйсен Иманғалиев және Мәдениет Айтжанов деген ақын мен сазгер тұрады. Осы кісілерден тегін ән алып жарнама жасауларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Келесі эфирде кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қош, қайыр, аман, сау болыңыз.